көкөрдүн атын шилдеде устайбыз. Сүйтүп 40 күн шилдеде жегенче бидай менен жем берип жаңагы аптан семиртебиз. Жилигин толуктурасыз. Сүйтүп жа жилиг май толады. Сүйтүп 40 күндөн кийин сону жайлап-жайлап жаңагы жемди кемите беребиз. Жаңагы 40 күнгө дейин мисалы жаңагы басында жаңагы 10 пиялай, 5 пиялайдан берсек, күнүгө жаңагы 1 пиялайдан коса беребиз. Сөйтіп сонда аттың күшін байқаймыз. Ат жаңағы қаншаға дейін жейді. Соған барғанда ат өзі жемнен қайтады да жаңағы қалдырады. Қалдырғаннан кейін күніге бір кеседен қайтып кемітеміз. Сөйтіп жаңағы өзінің нормасына 6 кесе, 5 кесе соған түседі. Соған түскеннен кейін ол атты жаңағыдай түнімен қаңтарып қоямыз. Шөп бермей, жем бермей байлап қоямыз. Азанда отқа қоямыз, кешке дейін шөп береміз, кешке жем береміз де түнімен тағы қаңтарып тастаймыз. Көкпардың алдында. Сөйтіп қанша жаңағыдай бір 20 күн, бір айда жаңағыны қаңтарамыз. Сыны бойын барып, жайлап мінеміз. Ана қаз зыртылып кетпеу үшін де, жай-жай мініп, бүгін ана бір 500 метр, енді кейін 1 километр, содан 2 километрге мініп, сөйтіп соныменен мініп келімізді кешке қаңтарып тастаймыз. Азанға дейін аштырады. Азанда әні күн шөпке қоямыз. Сөйтіп суытып, әні күн көкпарға шығарамыз. Сөйтіп қанша күн суыт астап білмейді соны? Суытқанда бір айда суытамыз. Сол жаңағы жемді қысқартамыз, лайықтаған, соның бәріне сол бір айдай уақыт кетеді ғой. Иә, сөйтіп жайлап мінеміз ақырын. Үлкен көкпар болатын кезде сөйтесіздер? Иә, сөйтіп үлкен дәу көкпарларға барып, енді әзір өзіміз шаппаймыз, ірі шабандоздарға береміз жаңағы атты. Солар шабады үлкен жаңағы жас жігіттер, жаңағы қазіргі мықты шабандоздар. Ініңіз бар ғой? Өзімнің жаңағы інімнің баласы бар, солар шабады. Аты кім? Аты Нұрсұлтан. Дәулет екеуі шабады. Нұрсұлтан, Дәулет екеуі. Фамилиялары кім? Нияз болады. Нияз. Соған дайындап береміз, солар шабады аттарды. Жақсы. Өзіміз енді шаппаймыз. Елу беске дейін шаптым ғой. 22 жыл бұрын ғой енді. Жас едік. Қазір енді дені толық ол кезде. Кезде. Иә. Қазір жүктің бәрі не болды? Ата шаршап қапсыз. Мен арттап кеттіңіз дейді. Алыс, көкпар тартпай қойдыңыз дей ма? Тартпай қойдыңыз. Көкпар тартуға да енді шама керек, адам қартайғасын. Қанша көкіріп сөйлегенмен болмайды екен ғой. Ана жыл 70 жасыңызда өлсі ғой, кімнің атымен? Кімнің атымен шапты? Білмеймін, бір атаның да өзімен жолдастарының аттарымен шапты. Сонда жақсы шапты ма? Көріп тұрдың ба сен? Иә, көріп. Әлде бірақ құлайын деп тұрады. Ұмтыңқырап қалған ба? Қазіргі көкпарлар ауыр ғой. Солай ма? Қазір қанша болады? 20 килодан аса ма? Жоқ, 45 кило. Серкелер. Бұрындар жеңілдеп тастайтын, 30 кило, 35 кило тастайтын. Қазір жаңағыдай үлкен тастайтын болды ғой. Анда үлкен ол кезде жаңағыдай жетек жоқ, әр адам өзі шауып өзі неғылатын. Байлау жоқ еді. Қазір жаңағы ірі бәйге жаңағы ірігіп тастайды, содан көтеріп алады. Екі адам біреу жетекте, біреу айландырып ердің қасына жеткізіп байлап алады. Соны сүйреп, бірін бірі сүйреп кете береді. Баяғыдай тартыс. Бұрын ондай емес, ондай ерге байлау деген жоқ қой? Ол жеңілдеу, тақымға басасың, жетек жоқ.